32 жастағы Юлдыз Досметова екпе салдыруға келіпті. Ол қазір жүктіліктің 8-ші айында. Соған қарамастан тұмаудан сәбейі мен өзін қорғау үшін осындай шешімге келіпті. Я сейчас в положении. Мен қазір 5-ші балама жүктімін. Бірақ екпе салдыруға келдім. Себебі денсаулығымды ойладым. Баламды да тұмаудан осылай қорғауды ұйғардым. Қаламызда екпе алу бойынша эпидемиологтар тұрғындарға үлгі көрсетіп келеді. Мәселен, Әл-Фараби ауданына қарасты санитарлық эпидемиологиялық бақылау басқармасы басшысының орынбасары Клара Рүстемова жыл сайын вакцина салдырады. Екпеден кейін дәрігерлер науқастарды бірнеше күн ғана бақылауға алу жеткілікті екенін айтады. Для профилактики заболевания гриппом. Эпидемиялық маусымда тұмаудың алдын алу мақсатында жергілікті бюджеттен 150 000 доза Гриппол плюс вакцинасы сатып алынды. Тәуекел тобына жататын адамдарға, медицина қызметкерлеріне, медициналық тексеруден өткен балаларға, балалар үйінің тәрбиеленушілеріне, қарт адамдарға, сондай-ақ 2-ші және 3-ші триместрдегі жүкті әйелдерге вакцинация тегін жүргізіледі. Мамандар жіті респираторлық вирустық инфекциямен тұмаудың белгілері ұқсас болуы мүмкін екенін айтады, бірақ тұмаудан кейін асқынулар пневмония тіпті менингитке әкеп соғуы мүмкін дейді. Интоксикация при гриппе очень. Тұмау кенеттен басталады. Температураның күрт көтерілуімен, әлсіздікпен және бұлшық еттердің ауырсынуымен жүреді. Ауру белгілеріне жөтел, мұрыннан суағу, түшкіру жатады. Алғашқы белгілер білінгеннен бастап, дереу дәрігерге немесе емханаға бару керек. Қазір қалада тұмаумен ауыратындар статистикасы тұрақты, бірақ дәрігерлер шетелде коронавирустың жаңа штаммы байқалып жатқанын айтады. Сондықтан сақ болуға шақырады.